берік. Рахмет әртестер, тікелей эфирде Таңшолпан бағдарламасын ары қарай Алматы студиясынан жалғастырайық. Студиямыздың кезекті құрметті меймандары Жұлдызды Жұп, Ерлан Орынбасаров және Баян Нұрмышева. Қош келдіңіздер. Қош көрдік, қайырлы таң, құрметті қазақ елі. Жалпы санаулы күннен кейін биылғы 2019 жылды да шығарып саламыз, қорытындылаймыз, жылдың қорытындысын шығаратында уақыт келді. Сіздер үшін 2019 жыл несімен ерекше болды? Қандай мақсаттарға қол жеткіздіңіздер осы жылы? Қанша ән жарық көрді? Баянның «Нәзігім» деген бейне баянын түсірдік. Енді отбасылық жағдайға келетін болсақ, үй бастадық. Енді біраз әндер жаздық. Әлі осы жылдың аяқталуына бір санаулы күндер қалса да, әлі жазылып жатқан осы күнге дейін тағы да бірнеше әндеріміз бар. Әлі толық қорытынды шығаратын уақыт келген жоқ дейсіз ғой, иә? Иә, біз сол наурызда шығарамыз ба деп отырмыз қорытынды. Енді күнтізбе бойынша жыл аяқталып жатқаннан кейін сұрап отырғанымыз ғой. Үй бастадық деп айтып қалдыңыз. Бәрекелді. Үлкен, кәдімдей жеке баспананы соғуды бастадыңыздар. Жоспар бойынша енді қай кезде аяқтайсыздар? Алла сәтін салғанда аяқтаймыз, бірақ мынау қаланың сәл ішінен бір сырт жақта мынау өсіріп отқан балаларымыз кішкене ауылдағындай бір жер үйде өссе деген бір мақсатпен солай жасап жатқан жайымыз бар. Әйтпесе қаланың ішінде жаңағы өзіміз енді ауылда өстік, жер үйде өскеннен кейін сол жағынан кішкене балаларды да солай өссе екен деп ойлағаннан кейін сол мақсатты салып жатқан жайымыз бар. Бұл баянның өтініші ме, ұлдарыңыздың өтініші ме, әлде өзіңіздің бастамаңыз ба? Қалай болды? О, баста баян екеміз отбасы болған кездегі менің өзімнің сондай бір өтінішім болған едім, бірақтан жер үйді баян аса қаламағаннан кейін, алғашында біз отбасы болғаннан кейін осы қалада пәтерге қоныстаған болатынбыз. Бірақ енді баянға айттым, енді пәтерге десең пәтерім бар, енді бірақ мен өзімнің дегенімді жасайын, бәрібір жер үй маған жаныма жақын, сондықтан мына балаларымыз да сол жер үйде өссе екен деп ойлаймын өзім. Осы үйдің құрылысын аяқтаған кезде Таңшолпан бағдарламасына сүйінші сұрап, тағы да қонаққа келіңіздер, жарай ма? Міндетті түрде. Қоныс тойға барайық, Алла бұйыртса. Жалпы енді биылғы 2019 жылды қорытындылау деп жатырмыз ғой. Баян ханының орындауындағы жалпы жеке әні, жеке бейнеклипі жарық көрді деп жатырсыздар. Өздеріңіздің дуэтпен жазылған әндеріңізде қаншама? Сол әндерге түсірілетін бейнеклипті Ерлан бауырымыз өзі режиссер болып, өзі оператор болып, барлық жұмысты жеке өз қолға алатынын да жақсы білеміз. Қалай режиссерлық шеберлігіңіз, операторлық шеберлігіңіз артып жатыр ма? Енді бұл өте сондай бір қызық маман ғой негізі. Қазір жаңа заман, жаңа технология дамыған заманда күнде, яғни ғаламторды ақтарып отырып, өзіңе жаңағы білімізді отырып, күнде бір сондай бір қызықты бір жаңалықты тауып алғаннан кейін соны қуана, соны практикалық жүзде жасап көріп, соның нәтижесіне бір қуанатын кездер болады, сондықтан бұны шыңдау ешқашан бітпейтін шығар. Жалпы адам баласы дүниеге келгеннен кеткенге дейін өзі осы білімізде білім алып өтетін сияқты менің ойымша. Бұл жерде бірінші мақсат не болды, ереке? Шыныңызды айтыңызшы, білімді толықтыру ма, шығармашылық қызығушылық па, әлде ақша үнемдеу ме? Бұның барлығын кіргізіп тастауға болады негізі. Ақшаны да үнемдеуге болады, бір шетінен білімде. Одан кейін, мысалы үшін, бір адамның киген киімін екінші адам кигісі келмейді ешқашан. Бұл жерде дәл сол сияқты өзің монтаж жасаған дүниені дүниедей, оны басқа бір саған дәл солай жасап бере алмайды. Мен мысалы үшін бұрындары бұл салада ешнәрсені түсінбеген кезімде өзімнің мынаны сәл былай-былай істесе қалай болады деген кезінде, жоқ, оның заңдылығы осындай деген сияқты маған түсінік қалыптастыратын. Бірақ оны зерттей келе, біле келе болмайтын нәрсе жоқ екен негізі өмірде. Барлығын жасауға болады, барлығын үйлестіріп, келістіруге болады. Қазір сіз бейнеклиптерде өзіңіз қалаған, өзіңіздің көңіліңізден шыққан кадрлерді ғана аласыз. Иә. Тамаша, керемет.
Осы сіздер сұхбат берген кезде біраз тыңдармандар, көрермендеріңіз айтатын көрінеді. Сұрақтардың барлығына дерлік үнемі Ерлан жауап береді де, Баян үнсіз қалып қояды дейді екен. Осыған қаншалықты Баян сіз келісесіз? Мен негізі... Әлде Ерланға жол беріп отырасыз ба? Арнайы, әдейі. Маған десеңіз, негізі Ерланның жауап бергені дұрыс. Себебі біздің шығармашылыққа қатысты барлық жұмысты атқарып жатқан осы кісі болғаннан кейін менен гөрі жақсырақ түсіндіріп беретін секілді болып тұрады. Мен енді әрине өзімнің жай әнді орындау, маған ұнаған әндерді таңдау деген сияқты өзіме қатысты бір жұмыстарды атқарам. Бірақ енді жаңағындай монтаж, оператордың жұмыстары, бейнебаян, қандай әнге түсіреміз деген сияқты үлкен ауқымды сұрақтардың барлығына Ерлан жауап беретін болғаннан кейін солай дұрыс деп санаймын. Біз осы редакцияға келе жатқан кезде үнемі келісіміз осы ол мен емес, сен сөйлеш көбірек, мен үндемей отыра берейінші деп өтініш айтамын, бірақ ол дәл ондай болмай қалды. Сондықтан жаңада осы жерге келе жатып айтқан Баянға, осы ол сен ұзағырақ, сенен көбірек сұрақ алсыншы деп. Жақсы, келесі сұрақ онда Баян, сіз жауап беріңізші. Бүгін Таңшолпанның көрермендеріне қандай әндеріңізді алып келдіңіздер? Біз міне осы 16 желтоқсан тәуелсіздігімізге орай «Қазақ елі» деген жаңа ән жаздық. Сол әнімізді бүгін сіздерге тарту етіп алып келдік. Бірер минуттардан кейін құрметті көрермен қауым Ерлан мен Баянның орындауындағы осы «Су» жаңа туындыны тыңдайтын боласыздар. Жалпы әннің авторлары өзіңіз бе? Жоқ, негізі біздің дуэттік әндеріміздің барлық әндеріміздің авторы Ерлан Орынбасаров. Өзі композитор, өзі режиссер, өзі оператор деп үнемі айтып жүрем. Тіпті өлеңінде өзі жаза ма Ерлан? Өлеңінде негізі өзі жазады, бірақ та енді ақындарға андасында жаңағы сәл жөндетіп, бірақ негізгі мысалы қайырма, сондай негізгі деген жерлерін өзі жазып береді. Дәл бүгінгі туындыны өлеңін Ерлан сіз жаздыңыз, иә? Бүгінгі «Қазақ елі» деп аталатын ән. Бұл әнді біз бір жыл бұрын жазғанбыз негізі. Бір жыл бұрын жазған кезінде бұл ән, яғни туды, бірақ осы жақындағана 16 желтоқсанға орай біз оны жарыққа шығардық. Енді Алла қаласа бірінші рет осы жерде қазір орындайтын шығармыз. Өлеңнің авторы сіз бе, соны сұрап? Иә, Ерлан Орынбасаров деп айтамын, жаңа әнді жазған Ерлан Орынбасаров. Өлеңі, сөзі. Сөзін жазған Мөлдір деген қыз. Егер өлеңінде Ерлан жазған болса, мен таң қалайын деп отыр едім. Өзі режиссер, өзі оператор, өзі сазгер, өзі ақын. Не деген жігіт бұл деп? Өлеңнің арасында енді маған әрбір ақын алып келген кезде, мен міндетті түрде оның әнді шығарған кезде қайырмасын бірге шығарамыз ғой. Бірақ мен міндетті түрде қайырмасын қалдырам. Өйткені ақындар өз сөзімен жазған кезінде бір әннің бір сәні кетіп қалатын сияқты, бір ойлағаныңызды жеткізе алмайды, үйлеспей қалатын сияқты болып тұрады. Енді жаңағы өзіңіз айтпақшы, мысалға кезінде шыққан «Жалғыз аққу» әнінің әнінде, сөзінде Ерланның өзі жазған, жаңағы айтып отырған сөзімізге дәлел. Бәрекелді, тамаша. Осындай ер азаматыңыз бар, сіз бақыттысыз. Осындай сұлу ханшайымыз бар, Ерлан, сіз бақыттысыз. Осы бақыттарыңыз баянды бола берсін. Енді сол әндеріңізді көрермендерге тарту етсек, мархабат дейміз. Ерлан Орынбасаров және Баян Нұрмышеваның орындауындағы керемет патриоттық тақырыптағы туындыны қабыл алыңыздар. Құрметті көрермен, бірге тыңдайық. Yeah.
Mm-hmm.